Қыс басталғалы әр әлеметтік нысан, әр үй жылумен қамтылуы тиес. Бұған әкімдік қана емес, тұрғындардың өздерде жауапты. Сондықтан қазір құбыр ауыстыру сапасын жақсарту жұмыстары аяқталып қалды. Жылу қазандықтары болса дайын тұр. Әкімдікте өткен жиында денсаулық сақтау, білім беру мекемелеріндегі өзекті мәселелер де айтылды. Тіпті қала маңындағы қоқысты жинау тапсырмасы назардан тыс қалмады. Облыс халқының саны 935 мың адамға жетті. Өңірде 42 ұйым, оның ішінде 20 жеке ұйым алғашқы медициналық-санитарлық көмек көрсетеді. Барлығы 675 дәрігерлік учаске болса, олардың әр қайсысында орта есеппен 1544 адам тіркелген. Облыстық денсаулық сақтау басқармасының басшысы Рүстем Исаевтың айтуынша, 6 айда облыс тұрғындарына амбулаториялық деңгейде 7 миллионнан астам клиникалық диагностикалық қызмет көрсетілді. Қалада ғана емес, ауданда жаңашылдық көп. Ауылдық денсаулық сақтау жаңғырту ұлттық жобасы шеңберінде 23-24 жылдар аралығында 29 денсаулық сақтау объектісінің құрылысын жоспарланған. Бүгінгі таңда 23 жылға жоспарланған 15 жобаның ішінде 11 елді мекенде құрылыс монтаж жұмыстары жүріп жатыр. 23 жылғы жалпы сипаттағы трансферттер арқылы 1,2 миллиард теңге сомасына 9 денсаулық сақтау объектісіне және ауыл ел бесігі бағдарламасы шеңберінде 1,1 миллиард теңге сомасына 5 нысан күрделі жөндеу жоспарланған. Медициналық санитарлық көмек көрсетудегі негізгі міндеттердің бірі медициналық көмектің сапасын жақсарту. Осы мақсатта қалада және аудан орталықтарында 13 оқу тәжірибелік орталық ашу жоспарланып отыр. Себебі бұл салада әлі де кадр тапшы. Бүгінгі таңда облыс бойынша дәрігерлердің жалпы тапшылығы 192 маман болса, оның 79-ы ауылдық жерлерде медициналық санитарлық алғашқы көмек деңгейде. Ең алдымен жалпы тәжірибелі дәрігерлер 30, педиатрлар 15, терапевттер 9 тапшы. Жас мамандарды әлеуметтік қолдау мақсатында биылғы жылы бір жолғы төлемдер 1,5 миллионнан 3 миллион теңгеге дейін өсті. Жас дәрігерлерге қосымша жәрдемақы және тұрғын үй сатып алуға немесе салуға бюджеттік несие беріледі. Білім саласына ойысақ, биыл ауқымды күрделі жөндеу жүргізілгенмен кейбір мектептегі жұмыс уақытылы аяқталмай қалды. Бекітілген жоспарға сәйкес күрделі жөндеу жұмыстары ош білім беру мекемесінде ағымдағы жылдың 1-ші қыркүйегіне дейін, 10 білім беру мекемесінде ағымдағы жылдың 1-ші қыркүйегінен кейін, ал 2 мектеп 2024 жылы аяқтау көрсетілген. Жоспар бойынша үстіміздегі жылдың 1-ші қыркүйегіне дейін аяқталу жоспарланған 2 мектептің күрделі жөндеу жұмыстары әлі жүргізілуде. Олар жаңа тұрмысы негізгі мектеп Мұғалжар ауданы және Бадамша номер 2 Бадамша мектебі. Енді бүгін Бадамша мектепте аяқталды деген ақпарат келді, алайда қабылдау актісі әлі рәсімделмеген. Қазір жылыту маусымында дайындық қатаң бақылауды, әнеміне дегенше әлеуметтік нысандарда жылу беріле бастайды. Биылғы 631 қазандық 15 шақырым жылу желісіне, 80 шақырым су құбыры кәріз желісіне түрлі деңгейде жөндеу жүргізілді. Енді әлеуметтік нысандарға көмір отыны толығымен тасылды. Сұйық отын бойынша қалып отқан мына Темір ауданы мен Шалқар ауданында шамалы көлемдері бар, оны осы аптаның аяғында дейін толығымен таситын болады. Аудан әкімдіктерінің тағы да назарына бізде қазір Ақтөбе қаласына жеткілікті көлемде көмір жеткізілуде. Өткен аптада 4 мың тонна болды, қазіргі таңда 2500 тонна. Осыған байланысты қараша айын күтіп отырмай, күннің салқындаған тупиктер дайын көмір әкелуге. Осыған байланысты тездетіп байланысқа шығып, тупиктермен көмірді халыққа тасуды жеделдетуді сұраймын. Сонымен бірге жиында далалықтағы қоқыстарды жинау туралы да айтылды. Себебі қала маңында түрлі тұрмыстық құрылыс қалдығы жиналып қалған. Қазмомониторинг деректеріне сәйкес ғарыштық түсірілімде Ақтөбе қаласы мен Алға ауданының аумақтары толық қамтылған. Сонымен қатар Мәртөк, Құрамтау және Қарғалы аудандарының аумағының шамамен 30-40% кіреді. Қазіргі уақытта 293 стихиялық қоқыс үйіндісі бар. Қарғалы және Құрамтау аудандарында толықтай 100% жаңағы анықталған жерлер жойылды. Алғада күні бүгін 69% және Мартөк ауданында 89% осы заңсыз қалдықтар орналастырған жерлер жойылды. Өздеріңіз білесіздер, осы жергілікті атқарушы органдар осы мәселемен айналысуға тиіс екені заңдардың, экологиялық заңдарда жазылған. Облыс әкімі Асхат Шахаров білім беру және денсаулық сақтау салаларындағы өзекті мәселелерді шешу, жылыту маусымы басталғанға дейін әлеуметтік нысандарда жөндеу жұмыстарының аяқталуын қамтамасыз етуге қатысты бірқатар нақты тапсырма берді. Әрі халыққа көмір жеткізуді ыждағаттау керек. Назерке Алдиярова, Алтай Сағындықова, Руслан Елтаев, Ақтөбе телеарнасы.